Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін осындай бір жасағаннан шығатын, өте биік болып шығатын бисквит дайындайтын боламыз. Менің каналыма тіркеліп, комментарий жазып, лайк басуды ұмытпаңыз. Алдымен бізге жұмыртқа қажет болады. Жұмыртқаны ағынан және сарысынан ажыратып аламыз. Және де ыдыстарымыз міндетті түрде құрғақ болуы қажет. Миксердің басы да құрғақ болуы қажет. Және қантымыздың жартысын жұмыртқаның сарыуызына салып, қалған жарты бөлігін ақ уызына аздап салып отырып, миксердің жай жылдамдығынан бастап миксерлейтін боламыз. Қантты осылай аз-аздан салып отыру қажет. Бірден салып жіберуге болмайды. Және міндетті түрде ыдыстарыңыз құрғақ болуы қажет. Алдын ала салфеткамен барлығын сүртіп алу керек. Егер де су болса, бисквит көтерілмей қалады. Мінекей осылай аз-аздан салып отырамыз қантты, және миксердің жылдамдығын аздап көтеріп отырамыз. Мінекей қанттың бәрін салып болдық. Енді 5-10 минут көлемінде миксерлейміз. Мінекей осындай әппақ көбік болуы қажет, және миксерді көтерген кезде осылай түспеуі қажет. Енді жұмыртқаның сарыуызын миксерлейміз. Оны да осындай әппақ көбік болғанға дейін, қант ерігенге дейін миксерлейміз. Енді жаңағы ақ уызымызды жұмыртқаның сарыуызына 2 бөліп қосамыз. Алдымен жарты бөлігін қосып алып, осылай лопатканың көмегімен төменнен жоғары қарай ақырындап араластырамыз. Енді қалған бөлігін салып, дәл осылай төменнен жоғары қарай араластырып жасаймыз. Бисквиттің көтеріліп, биік болып шығуы осы ақуыздың жақсы миксерлеуіне байланысты. Ақуызыңыз дәл осындай әппақ көбік болу қажет. Енді алдын ала електен өткізілген ұнымызды өлшеп дайындап аламыз. Оның үстіне 2 шай қасық разрыхительді салып жақсылап араластырамыз. Және де ұнымызды жаңағы массамызға аз-аздан қосамыз. Және мына видеода көрсетілгендей төменнен жоғарғыға қарай лопатканың көмегімен жайлап отырып араластырамыз. Ұнды бірден салып жіберуге болмайды. Ол кезде бисквит көтерілмей қалуы мүмкін. Мінекей жайлап жоғарыдан төмен қарай араластырамыз. Мінекей дайын болды. Осындай қою болады. Енді формамызға пергамент қағазын төсейміз. Менде форманың диаметрі 24 диаметр. Егер қатты биік болып шықсын десеңіз, 20 немесе 22 диаметр форма пайдалансаңыз, бисквит өте биік болып, жақсы болып шығады. Мінекей осылай барлығын салып, бетін тегістейміз. Және пешімізді осы уақытта 170 градусқа қыздырып дайындап аламыз. Мінекей дайын болды. Кішкене осылай ұрғылап жібереміз, бір тегіс болу үшін. Енді қызып тұрған пешімізге 170 градуста 30-35 минут көлемінде пісіреміз. Ол сіздің пешіңізге байланысты. Мінекей бисквит дайын болды. Мен алдын ала формадан шығарып, суытып дайындап қойдым. Мінекей осындай биік болып шығады, әрі жұп-жұмсақ, ортасы да пісіп шығады. Сіздерге жасап көруге кеңес беремін.